сәлеметсіздер ме құрметті білім алушылар, баршаңызды 1 қыркүйек жаңа оқу жылымен құттықтаймын. Еліне арналатын тілегішім, ей ұлым, отанымның тілегісің, іргесін туған елдің тіреп тұрған қадірін ата заңын білесің. Ендеше құрметті білім алушылар, бүгінгі ашық тәрбие сағатымыз тұғырлы тәуелсіздігіміздің, еңселі егемендігіміздің тірегі болған ата заңымызға арналады. Қыруар қайратты, еңселі еңбекті қажет етер күрделі де қиын өмір өткелдерінен өтіп алуан асуларды, биік белестерді бағындырдық. Елбасымыздың салихалы саясатының арқасында әлем халқы мойындатқан егемендігі еңселі, тәуелсіздігі тұғырлы, саяси тұрақтылығы орныққан көп ұлтты мемлекетке айналдық. 1991 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. Қазақстан Республикасының конституциясы мемлекетіміздің іргесін нығайтудағы қарышты қадамдардың қалыптасуы мен жаңа жүйенің орнығуына, саясат сахнасында Қазақстан Республикасының қанат жаюы жолындағы бірден-бір бастаушы заң, серпімді сенім. Қазақстан Республикасының конституциясы әділет жолын көрсетер мемлекетіміздің ата заңы, айшықты құжаты. Конституция қоғамдық және мемлекеттік құрылыс негіздерін, мемлекеттік органдар жүйесін, олардың түзілу реттілігі мен қызметін, азаматтардың құқықтары мен міндеттерін айқындайтын мемлекеттік заң. Конституция бүгін мемлекетімізді мекендейтін халықтардың тыныш әрі бейбіт өмір сүруінің кепілі болып отыр. Ата-бабамыз қолданған дала заңы ежелден құқықтық саясатымыздың негізі болғанын ұмытпауға тиістіміз. Біздің ата заңымыз жарқын болашаққа апаратын айқын жолымыз, арқа сүйер асқар тауымыз, ардағымыз, айбарымыз. Осы әділ заң аясында көп ұлтты Қазақстан халқы бір үйдің баласындай тату тәтті, бақытты өмір сүріп, еліміздің тәуелсіздігін нығайтып, байлығын молайтып, қорғаныс қуатын арттырып келеді. Қасым салған қасқа жол, есім салған ескі жол, әз тәукенің жеті жарықсы сияқты тарихи дала заңынан бастау алған ата заңымыз қабылданған 25 жыл ішінде өзінің әділдігін, өміршеңдігін көрсетті. Сақтаған шекарасын жаттандаман, бір ауыз тура сөзге тоқтар бабам, қасқа жол ескі жол деп аталатын Қасым хан, есім ханнан баптар қалған. Баспаған батырлар сындаптығын, жау тисе жорық жырын шырқаттымын, әз тәуке жеті жарғы жердің құны, белерін ұмытқан жоқ ұрпақ бүгін. Қазақстан Республикасының конституциясы мемлекетіміздің іргесін нығайтудағы қарышты қадамдардың қалыптасуы мен жаңа жүйенің орнығуында саясат сахнасында Қазақстан Республикасының қанат жаюы жолындағы бірден бір бастаушы заң, серпімді сенім, әділет жолын көрсетер мемлекетіміздің ата заңы, айшықты құжаты.